Жақсылық жарысы акциясы Павлодар облысына жетті. Бүгін өңірдегі 150 отбасыға азық-түлік үлестірілді. Бұған қоса биыл мектеп табалдырығын аттайтын 50 балаға сабаққа қажетті құрал-жабдықтар тарту етілді. Сонымен қатар ауруханаларға да медициналық құрал-жабдықтар сыйланды. Қайырымдылық шарасына тілшіміз куә болды. Өңірлік кәсіпкерлер палатасының ғимаратында азық-түлік жиынтығы қораптарға салынып қатталды. Мектепке баратын балаларға арналған сөмкелер де осы жерде толтырылды. Акцияға бизнес өкілдерімен қатар еріктілер мен өнер адамдары қол ұшын созды. Вирус добра это действительно заложен в каждом из нас. Жақсылық нышан әр адамның бойынан көресіз. Қандай адам болғанына қарамастан кез келген адамда қайырымдылық қасиеті болады. Адами құндылық ең бастысы. Сондықтан біз осы акцияны ұйымдастырғанда адамдарды немен таң қалдырсақ деп ойлап, оқушыларға сөмке сыйлауды жөн көрдік. Оны биыл алғаш сабаққа баратындар алады. Қораптарға салынып, буынып келген азық-түліктер өңірдің аудандарына бөліп берілді. Оларды кәсіпкерлер палатасының қалалық және аудандық филиал өкілдері алып кетсе, облыс орталығына үлестірілетін көмекті еріктілер мен палата қызметкерлері өздері таратты. Мынадай қиын заманда бізге көмектескендеріңе мың алғыс. Рахмет апай, сізге де ауырмаңыз, сақтаныңыз. Жақсылық жаршысы акциясына өңіріміздің 40-қа жуық кәсіпкерлері атсалысты. Солардың күшіменен мынадай 150 азық-түлік жиынтығы салынған қорап дайындалды. Оларды аймағымыздағы жалғызбасты зейнеткерлерге, тұрмысы төмен отбасыларға және көпбалалы аналарға таратып жатыр. Жәрдемге қол жеткізіп жырғап қалғанның бірі 8 бала тәрбиелеп отырған Әсем Исабекова. Күйеуі екінші топтағы мүгедек. Пандемия басталғалы бері көмектен кенде болып жатқан жоқпын дейді көп балалы ана. Рахмет, енді осындай төтенше кезде осы көмек ұштарын беріп, болысқандарыңыз үшін Алла разы болсын. Осы індетті аман есен енді жеңіп бәріміз енді бірге болайық. Менің Атамекенім қоғамдық бірлестігі мен Атамекен ұлттық кәсіпкерлер палатасының бірлескен жақсылық жаршысы марафоны 21 шілдеден Нұр-Сұлтан қаласында басталған болатын. Жақсылық жаршысы эстафетасын Түркістан өңірінен қабылдап алған павлодарлық кәсіпкерлер оны ары қарай солтүстік Қазақстан облысындағы әріптестеріне жолдап жіберді. Павлодаре, с вирусом добра! Павлодаре, сильнее доброта! Есенбек Санатұлы, Бекболат Сауырбай, Атамекен бизнес арнасы Павлодардан.